Қосайық жобасы, қымбатты көрермен, біз дайынбыз, егер сіздер дайын болсаңыздар. Жігіттерден бір сөз алып алайық енді қыздарымызға, аруларымызға. Ізбасар мырза, сіздің сөйлейтін жөніңіз, өйткені Әсел бүгін де бірінші болып таныстырады. Иә, Жанна ханым, енді барлық қатысушы қыздарға, енді аруларымызға сәттілік тілейміз. Енді мына жерде уже есі келіп отыр, Жанна ханым. Кәдімгі сөйлеміз бөлініп отыр кәдімгідей. Сәттілік болсын. Енді әділқазылар енді оң баға береді деп ойлаймын. Өте дұрыс, жаңағы ешкім көрмейді, тек тамақтың дәмін көріп, несін көріп. Одан кейін баяғы Сұлтанбеттің қуаштығы ортасынан кішкене жүрек өкпесе де болады. Ер азаматтардан дейсіз ғой. Иә, сол сияқты. Сәттілік тілейміз, Жанна ханым. Мен барлығына сәттілік тілеймін. Енді Әселге жеңіс тілеймін деген не ғой? Бұйырса. Айбат мырза. Иә, Жанна ханым, мен де қыздарға сәттілік тілеймін. Бірақ біздің арамыздан бір жігітті алыңызшы, тоже қарап жүрек болып дәмін көрсе. Сіздер тек қана бүгін қарындарыңызды тойдырасыздар. Қалғанын Әділғазыға қалдырсаңыздаршы. Қазір қыздармен дауласып, қыздар сіздерге ренжиді, Әділғазыға ренжи алмайды. Сол үшін сырттан алдырдық, өйткені біздің де басымыздан түрлі жағдайлар өткен соң арада үлкен бір түсініспеушілік пайда болмасын деп. Нұрдәулет, қыздарға не дейсіз, не айтасыз енді? Сіз ханзада байқауындағы ең үздік ханзадалардың бірі ретінде. Жанна ханым, езілдердің бәрі ғана қордық жеуік бетті ғой, ролек етті ғой, есті. Бәріміз сол шынымды айтсам. Жанна ханым, енді барлығына сәттілік тілеймін. Қыздардың барлығы енді бір жақсылап бір дайындалған сияқты негізі. Өйткені жаңа келген қыздардың үстілерінен даже ыстың иісі шығып жатыр. Пешке пісірген сияқты соған қарағанда ше. Бір қой сойған ба, вообщем, қолдарында кішкене андай. Қойдың иісі ақтөренің шығып жатыр. Ақтөреде екен ғой ол иіс. Бағана бір кіріп келген кезде студияға мүңк етті ғой шіркін. Жанна ханым, барлығына сәттілік қыздардың. Өзіміздің жеңгемізге енді барынша не қылып отырмын, қолдап отырмын. Бір отбасы бір жерде отырып қой міне. Енді жеңге демекші, онсыз да бірінші болып өз қордағын алып шығатын, таныстыратын, өзінің дайындаған видеосын көрсететін ол бізде Әсел, Өсербай Әсел, нөмір бірінші ару, қарсы алайық. Кеттік. Қарсы алайық, Әсел. Керемет. Әселге деген қошеметтеріңіз болсын. Иә, Әсел, тұра беріңіз, өзім берем. Иісін енді айта алмаймын, Әсел. Өзі дайындаған дәлел видео жүзінде. Иә, қайырлы күн баршаларыңызға. Өзім дайындадым өз қолыммен. Бірақтан кеше енді қобалжисың ғой, енді по-любому күнделікті де емес, басқа шағып дайындайын деп сестраларыма заңдаған болатынмын. Осылай совет берді. Оформлениесін жаса деп өз қолыммен жасадым бәрін. Ненің етін қостыңыз? Сиырдың еті. Сиырдың етін қостыңыз. Жылқының етін негізі іздеген болатынбыз, бірақтан таба алмадық. Жылқының етімен істегіміз келген. Міне, өзі безендірген, әдемілеп. Міне, еті, сүйегі де бар. Міне, кей сиырдың еті. Майы да шығып тұр, міне, қараңыздар сорпасымен. Еще Жанна ханым, мына жерге келгенде мен ыстыққан жоқпын, потому что тұра салып жасаған болатынмын. А, таңертең. Иә, ыстығы әлі де бар. Әлі балғын, әлі ыстық. Иә. Болды.
Және де бауырсақ, және бауырсақ өзіміздің қазақтың, иә. Және де қымыз артынан енді тіліп қалмасын деп қымыз қойып беріңіз маған. Давайте. Дайындады. Қазір енді әділғазы шыққанша сіз өз орныңызға жайғассаңыз, жігіттердің қалың қошеметімен. Қымызыңыз тамаша екен, күшті. Ал біз нөмірі екінші аруды ортаға шақырамыз, видеосын көреміз. Ол бізде сап-сары аруымыз қымбат. Ал көрек. Астаумен алып шықты бірге. Қымбатқа қошемет болсын. Я, өзіңіз түсіндірсеңіз, қалай дайындадыңыз, ненің етін қостыңыз? Өзім дайындадым деген сенбейтін негізі. Бірақ шын мен өзім дайындадым. Сиырдың төс еті мен сүйек. Жаңа көрсетті ғой, жаңа видеоның өрінде. Көрсетті. Сол? Алғаш рет дайындадыңыз ба қордақты? Жоқ. Төртінші рет па, бесінші рет па, солай. Демек, сізде де сиырдың еті. Қашан дайындадыңыз? Кеше түнде. Кеше түнде? Түнімен таңға жуық почти дайын болды. Қазір ысытып әкелдіңіз, иә? Ысытып әкелді. Қымбат көрермен, міне қымбаттың дайындаған қордағы жарайсыз дегім келеді. Қатысып жатыр, жаста болса, қыздардан қалыспай, әйтеуір келе жатыр, сондықтан қымбатқа да үлкен қошемет болсын. Жарайсыз дегім келеді, жайғасыңыз. Ал біз жалғастырамыз қымбатты көрермен және бірден көп созбай нөмір үшінші ару бізде бұл. Ал назарларыңыз экранда болсын. Thank you.
қазақ елім. Еліп сәлем беремін. Қуырдақ. Мың жасалған кәрі тамақ. Нәріндей табиғаттың дәрі тамақ. Тізбектеп таза еттен алқа таққан сұлу ғой. Сүйкімді ғой сары табақ дегеле менің алтын табағымды ақ дастарханға жайғастыруға рұқсат етіңіз. Керемет. Тамаша астау қойылды, дастарханға жайғастырды. Я қыздар, бұл-бұлдың астауын жанына қойсаңыздар. Дастархан жетпей жатыр. Я, қазір. Және түріне қарасақ, бұл-бұл сіз жылқының етінен дайындаған сияқтысыз. Я, ханым. Өзіңіз түсіндірсеңіз, айтсаңыз, баяндап. Әр елдің салты басқа, иттері қара қасқа демекші. Мен естідім, көп ел, көп халықтар қойдың етін, немесе сиыр етін жасайды екен. Және де мен ерекшелену мақсатында жылқының етінен жасаймын деп шештім. Ооо, керемет. Және де өзім де біздің отбасыда, біздің үйде негізі жылқының етінен бағаланады. Кіші кезімнен бері осы жылқының етінен қордақ жеп өскен қыз едім. А, тамаша. Таңертең дайындадыңыз ба, әлде түнде дайындадыңыз ба? Таңертең жана ханым. Таңертең ұйқыңыздан тұр. Бұл өте үлкен еңбекпен жасалған. Бұл ішінде өте ерекше рецепт бар. Бұл жерде үлкен жүрек жатыр, жана ханым. Өзімнің жүрегім жатыр. Ұйқысыз түндер жатыр, жана ханым. Және де керемет махаббат, керемет бір ілтипат жатыр. Тамаша. Мінекей, бұлбұлдың дайындаған қуырдағы бізде осы, қымбатты көрермен, жылқы етінен дайындалған, осылай пиязбен безендірген. Және бауырсақ, және тәттілер. Кетеді есің шығып ет жегенде. Дәл бұндай болмас беді етпегенде. Аузыңнан майың тамып ағып жатыр. Осы етті аузбен емес бет жегенде. Мәссаған. Керемет. Қазанда бүлк-бүлк кетіп тамақ қайнап, қатысушылар қолдау білдір күліп ойна. Пай берсеңіздер қуырдаққа кетеді ғой бұл-бұл қызың. Бал бұл жайына. Жана ханым, енді ақ мол болсын, жол болсын деген тілекпен мінекей құрт, жент, және де ірімшікті де дайындадым. Асатасы нан демекші бауырсақ, нан бар жерде, ән бар деп дастарханымыз мол болсын деп, осындай молшылықта өмір сүрейік деп, осындай дастархан жайғаным бар. Керемет бұл-бұл, жарайсыз дегім келеді. Қыздар көп-көп рахмет, бұл-бұл, әділғазы алқасы шыққанша өз орныңызға жайғасыңыз. Ал енді мына жерде кішкене тағы да бір табаққа орын босатып қояйық. Өйткені келесі шығатын ару бізде нөмірі 4-ші сұлу, бізде Күлбай Айза. Келіңіз. Қазы көрдім. Бәрін ұмыттым. Бәріне қайырлы күн. Мен негізінде акцент етіп етке жасадым, потому что менің білуімше нағыз қуырдақ тек қана еттен тұрады. Ешқандай картошка басқа не емес. Чисто тек қана таза ет, сиырдың еті, почки, печень. Бауыр, бүйрек. Сиырдікі барлығы. Сол үшін да. Сол? Демек, сіз тек қана етпен, нағыз қазақтың қуырдағының дайындау тәсілі бойынша еш картоп қоспай, таза етпен, бүйрек бар, және міне бауырды да көріп тұрмын, қазыны да қосқансыз, иә? Иә.
Керемет, жарайсыз. Таңертең дайындадыңыз ба? Я, сағат таңғы 5-6-ларда тұрып, өзім барлығын дайындадым. Бірақ менде, к сожалению, видео жоқ. Бірақ өзім дайындадым, және де ойлаймын, то, что понравится. Бұйырса, онда әділғазалық қасы шыққанша, Айза орныңызға жайғассаңыз. Қордағыңызға рахмет, Айзаға қошемет! Ал, мына жақта тағы кішкене босатайық, өйткені тағы да бір қордақ келеді. Нөмірі 5-ші Ару Қалыбекова Мөлдірді ортаға шақырамыз. Сен келін болсаң инабатты, үлкендерді сыйлағатты, әулет деген имаратты, көргейдесің сенеміз. Сен дайындайсың тамақты, қарамайсың қабақты, жүгіресің қалат кейіп, шым сағанда енеңіз. Қосамыз, қосамыз, еш уайымдамаңыздар. Міне. Ал, сыйды. Я, Құдайға шүкір. Міне, қордақ. Ненің еті, Мөлдір? Бұл негізінде сиыр етінен. Негізінде кеше бізге айтылды ғой, осындай тамақ болады деген кезде. Менің бір оқырман әпкем жазды маған. Мойла, магазинде еттер тұрып қалған шығар, одан да саған үйден сиыр ет салып жіберейін деп. Маған ет салып жіберген болатын. Осылай, сиыр етінен бүйрек, бауыр, жүрек барлығын бірге қуырдым. Және де тамағым гүлденіп тұрсын деп Гүл ханымды та қосып қойдым. Менде бір ерекшелік басқа қыздардан қарағанда, қымызды барлығымыз алып шығып жатырмыз. Менде қымыз бар, ерекше газдалған сусын бар. Өткен енді қымыз шөлді басады, нау асты қортады деген сияқты ғой. Керемет, және өзіңіздің... Бауырсақтарым, нансыз тамақ болмайды ғой. Ас атасы нан демекші, нанымды ап келдім, және ірімшік құрттарымды ап келдім. Демек, бұл жерде сыйыр еті, өкпе, бауыр, жүрек, бүйрек, және Гүл ханым. Одан кейін, қазір енді тамақтануға ыңғайлы болсын деп, ұтыстармен бірге келдім. Және де тамақты енді орамалсыз шықпаймыз ғой. Енді босағаттамаған қыз болғаннан кейін ақ орамал таққан дұрыс емес шығар деп қызыл орамалмен келдім. Керемет. Мөлдірге қошеметтеріңіз болсын. Мөлдір жайғасыңыз әділғазалық қасы шыққанша. Енді бұлай келсейге қымбатты... Жігіттер, қауымы құрметті. Сіздер көрмеңіздерші, тұра тұрыңыздаршы әділғазалық қасы шыққанша тиіспеңіздерші. Күте тұрыңыздар қазір әділғазы барлығын бағалағаннан кейін, барлығымыз бірге ауыз тиеміз, дәм татамыз, жарнамадан кейін келесі бестікті шақырамыз, таныстырамыз. Қымбатты көрермен, жарнамада бізге қаншалықты қиын болғанын білсеңіздер ғой. Өз-өзімізді ұстай алмай әрең шыдап отырмыз. Қыздарды сол үшін тезірек шақырайық. Келесі кезекте бізде нөмірі 6-шы Ару, бізде Бибі Хадиша. Ал, көрейік.
Я Диана ханым кеше біраз жылап, көзіме жас алып қатыспаймын деп, бірақ анамның қолдауынан кейін, анамның ақылымен үйде өзім жасадым. Анама шынымен де мың алғыс айтқым келеді. Анам, сізді қатты жақсы көремін. Солай? Ненің етін қостыңыз? Бұл жерде сиырдың еті. Сиырдың еті. Таңертең дайындадыңыз ба? Жоқ. Түнде? Иә. Түнде дайындадыңыз, қазір жылытып әкелдіңіз, иә? Иә, жылытып әкелдім. Керемет. Хадишаға деген қошемет, құрмет болсын. Кеше қатыспаймын деді, әйтеуір қатысып жатыр. Өте қуаныштымыз. Рахмет Бибі Хадиша. Қазір Әділғазы алқасы шыққанға дейін қыздардың жанына барып жайғассаңыз. Біз жалғастырамыз қымбатты көрермен. Енді 7 8 9 10 4 1 дей аруымыз қалды. 7 бізде қазақтың киелі қасиетті саны данаға түскен еді. Дананы шақырайық, видеосын көрейік. Дана кафесіне қош келдіңіздер. Ал Дана. Енді мына жерде бізде қатық бар, міндет түрде ауылдың қатығы. Құрт бар, шұбат бар. Одан кейін өзіміздің қуырдақ. Кеше мен эфирден шықтым да, одан кейін сразу үйге барып неттім, етті шығарып, мама ет алып келді. Ол қара свежий ет алып келді да. Сонымен мамаға барып айттым, тұздап өзі анақ жуып қойды да мама, ары қарай өзім турап бәрін кеп пісірдім. Ең бірінші одан кейін барып қатықты тұздап, оны араластырып, шұбатты деген құйып күшті болдық сосын. Одан кейін барып видеодан жаңа көре алмай қалдыңыздар, енді айтып кетейін. Ең бірінші біз етті әдемілеп турады ғана, жұмсақ ет болды да. Одан кейін 2 сағаттай қайнаттым етті, прям қуырдым, пісірдім, жұмсақ болса да аузын салған кезде дейтіндей ше, сондай қылып жасап пісірдім. Сол одан кейін барып картошкасын салып, тұзын салдым. Одан кейін огурцы помидорды турап, әдемілеп жасап қойдым. Жарайсыз. Ненің етін қостыңыз? Жылқы? Сиырдың еті. Сиырдың еті. Сиырдың еті, иә. Қойдың етін таппай қалдық енді, өкінішке орай. Жарайды, сиыр да бола береді. Сиыр мен дәнді негізі өте күшті ет қой. Керемет. Әділғазы шыққанға дейін Дана жайғаса тұрыңыз. Тамаша. Ал біз жалғастырамыз және үш аруымыз қалды. Әділғазы күтіп отыр. Әділғазыға мүлдем теледидар көрсетпей жатырмыз, өйткені қыздардың қай қуырда қай арудық екенін білмесін деп. Сондықтан ары қарай Әділғазы өзі шығады. Оған дейін нөмірі 8-ші ару Айдана сұлуды шақырайық. Қарсы алыңыздар, көрейік, кеттік.
жаңарлардың өшпесін деп жарқылы, өмірінің сәт өтсін деп әр күні. Жігіттердің жүрегіне баратын ең төте жол асқазан арқылы. Мен өзімді ешкімнен кем демеспін, биік түрде бағындырап деп өстім. Ас дайындау қиын емес мен үшін, осал қыздар қатарынан емеспін. Даярладың десеңіздер қандайдың, тағамдардың құнарлысын таңдадым. Ақ мол болсын дастарханда бастысы, ақ бауырсақ толып тұрсын әрдайым. Қазақ қызы бәрін оңай меңгерер, ас пісірсе кім бар оған қол жеткізер. Қуырдаққа бауыр, жүрек, биязбен сер етті қайталанбас дәм берер. Керемет! Айданаға деген қошеметтеріңіз болсын. Дәл Айдана былтырғы қуырдақты көріп тұрған сияқтымын. Осы жолдар бірақ та одан да молынан кішкене сүйектерді қостым. Және де менің ендігі ең басты осыған дейін құпиям деп айтамын ғой. Негізі соғымның етін қоссаңыздар өте керемет шығады. Иә, әрине ұзағырақ піседі, бірақ дәмі сондай керемет. Өйткені бұрышы қосылған, тұзы қосылған, чесногы қосылған. Сонда да дәмі өте ерекше болады. Тамаша. Міне сиыр етінен айта кеткендей. Білмеймін енді барлығыңызға ұнайды деген ниеттемін. Кеше төртке дейін енді барлығын пісірдім. Сол. Даниярға да қошемет болсын Айдананы қолдағаны үшін. Қыз Жібек мен төлеген. Иә. Барлығын қойсам болады ғой дастарханға. Жайғастырайық. Енді қазақтың дастарханда тұратын ең басты бауырсағынан құрты бар екен. Иә, және бұл қымыз, иә? Иә, бұл Меркенің қымызы. Данияр алып келген, сондықтан да дәмдатыңыздар. Күшті. Әдемі. Айданаға деген қошемет болсын. Айдана, Данияр, жайғасыңыздар. Тамаша таныстыру болды. Ал енді, қымбатты көрермен, шымалғаннан қой сойып келген, жансаяның қордағы қандай екен көрейік. Шай ішіңіз, отағасы. Ой, рахмет. Балам, сен де шайың шығын. Мамасының ботақаны өзі. Жайна бүгін көңілгейін жақсы болы. Әрине бүгін көңілді мұны тағасы? Менің арқам ау деймін. Жоқ ау. Ас болсын, құрметті атасым. Бүгін қаладан қызым келіп, жаным. Каникул емес па? Қуанып қалдым. Каникул дегенде әлгі қызымыз мес қосылайыққа қатысқалы жатыр екен әкесі. Соған арнайы тапсырмасымен келіп ауылға. Менің қызым итаптан мес қой. Балам ханзада, Аллаға шүкір. Тапсырма дегенде әкесі қызыңа қазақтың қордағын даярлап беруді беріпті. Соған енді бір қызыңа қорада мал көп, атағаның болсын. Аллаға шүкір, малымыз көп, қызымнан аямайды. Олай болса асқа жібер. Ал дастарханның байлығын, дені саулығын берсін, осы отбасымызға береке берсін, қызымыз мис болып берсін. Ал кеттік балам. Ал қызыма қай қойды сойсам болады екен. Ана сары қойды ұстап балам. Болдың. Тар қойды ғана ұста дедіңіз ғой ғой? Иә, иә, иә. Ай, молодец балам. Кімнің баласы мынау? Әрісің.
қошемет еңбегіне, ерекше креативіне тамаша ал жансая. Сәлеметсіздер ме қатысушылар, көрермендер, Диана ханым, барлықтарыңызға қайырлы күн. Ең басы асатасы ол нан дейді ғой. Ең алдымен өзім бауырсағым таныстыра кетейін. Өзім үйден қолдан дайындадым. Бұнда 100 миллиграмм сүт, 200 миллиграмм су қосылды, ашытқы қосылды. Осы бауырсақты өзім дайындадым үйден. Және де мына жерде қуырдағым жайлы айта кететін болсам, негізінен қуырдақ ол дәстүр бойынша қойдың етінен жасалады. Қалайда свежий қазақша. Балғын. Балғын қойдың етінен жасалады. Сондықтан да мен Данияраға, Ақтөре, Нона барлығымыз түнімен ұйықтамай, таңғы 5-те мал базарды күтіп, сол жақтан қойды өзім барып таңдап алдым. Соны Шымалғанға барып сойып, осылай балғын еттен осы қазанда, қазан ошақта. Иә, сыртта қазан ошақта жасадым. Керемет. Негізінен көбінесе бізде Қызылорда жақта қуырдақты өкпе бауырдан жасайды. Ал Алматыда байқағаным бойынша еттен жасайды. Сондықтан да мен ассорти болсын деп осы қатысушылар, әділ қазылар екі жақтың да дәмін, дәстүрін татсын деп осылай ассорти ретінде жасадым. Онда мына табақта Алматы мен Қызылорда қауышты. Иә, мына жерде және негізінен бізде Қызылорда өңірінде сол жақтарда түйе көп бағылады. Сондықтан да шұбатты қымыз Алматыда көп, сондықтан Қызылордадан алдырттым арнайы. Керемет, жарайсыз жансая. Негізінен қуырдағымда өкпе, бауыр, бүйрек, бөтеке, жүрек барлығы бар. Тамаша. Таза еңбек, жарайсыз жансая, жайғасыңыз, рахмет үлкен. Ал біз жалғастырамыз және нөмірі 9-шы ару, 10-шы ару бізде Арина. Ал етті көрейік. Аринаның қордағы осы. Ал Арина, өзіңіз түсіндірсеңіз, айтсаңыз. Иә, Диана ханым, мен азаннан таңертен тұрып, кеше етім бәрін шыққаннан кейін сразу етім бәрін алып, продуктыларын алып, азанға таңғы сағат 7-де тұрдым. Сонымен мен негізі қордақты пісірмегем, вообще өмірімде пісірмегем. Енді бұқтырманы пісіргем, именно қордаққа келген кезде мен білмегем. Сонымен сиырдың етін алдым, ішіне бауыр қостым. Оказывается, мен естіген бойынша негізі картошка мен жасамайды. Иә. Yeah. Қазақтың таза еттерден жасайды. Иә, yeah, өте дұрыс. Жүрек нелерден, оны алуға кішкене уақыт болмай қалды. Сонымен азында ерте тұрып, пісіріп, сіздерге дәм тапсын деп келдім. Қандай керемет. Бауырсағы, еті, бәрі. Жарайсыз, Арина. Сіздерге ұнайды. Өзіңіз өз қолыңызбен дайындаған қордағыңызға әділ қазалқасы әділ бағасын бере жатар. Жайғасыңыз және енді маған көмекке жігіттер келсе, оған дейін сіздер жігіттер өздеріңіздің комментарийлеріңізді айта берсеңіздер, біз мына жақта әділ қазалқасына қолайлы етіп дайындай берейік. Со комментар айтудың өзі қиын болып отыр ғой, иістерден ше, Диана ханым ше, кәдімгідей иіс деген аңқып тұр кәдімгідей. Енді білмеймін, барлығының былай қарасақ сыртқы витке енді барлығы тамаша болып тұр, бірақ дәм ауыз тиіп көрмегеннен кейін қиын екен айтуы. Бірақ енді барлығы да
bir жақсы деңгейде дайындаған сияқты еңбек бар кәдімгідей жан саянда түртіп айта кететін болсақ ұйықтамай кәдімгідей осы бір кезеңге түні бойы таңға дейін кәдімгідей свежі болсын дәмді болсын деген ниетпен жасаған екен қарындасым молодец басқа қыздарды айта кететін болсақ барлығында еңбек бар Диана ханым видео дайындаған оңай емес енді енді кімнің тағамы ең дәмді болады сол жеңіске лайықты болады деп ойлаймын. Я Диана ханым шын менде. Керемет ойлаймын Нұрдәулет ренжімесен, я ет жесең тісіне кіреді, жемесең түсіне кіреді дейді ғой. Әр қайсысы да ерекше дайындап келгенін көрініп тұр, оформление бәрі жақсы. Енді тек қана дәмін тату ғана қалып тұр деп ойлаймын. Я Диана ханым шын менде өте ерекше, барлықтарының еңбектері бар. Өздері қандай әдемі болса, қордақтарды тура сондай әдемілеп, дизайн ба, қалай сәндеп тұрып алып келген екен. Енді барлықтарыңа сәттілік. Қазір енді бұйыртса, Әділғазы алқыдан шығады. Бұйыртса, енді сол кісілердің шешімінен кейін біз іске кірсек деп отырмын. Иә, негізі қыздарға өте риза болып тұрмын. Молодец қыздар. Ешқайсысы кафеден әкелмеген көрініп тұр. Жігіттер көріп тұрсыңдар ғой. Иісі ерекше. Азанда істеген. Өйткені түнде істемеген ешқайсысы. Барлық азанда істеген ұйқыларын бөліп, түнімен ұйықтамаған да шығар. Бауырсағы бар, жаңа қымызымен әкеп атыр. Ошым бар ғой, патолог но қыздар, молодец. Алға. Яна ханым, мен айта кетейін. Мен жерде енді үлкен еңбек жатыр ғой, бірақ көріп отырмыз кімнің қолына қандай іс келетінін. Бірақ негізі қордақ деген таза еттен жасалу керек деп ойлаймын. Мен жерде картошкасы көп қыздардың көп болып кеткен, сондықтан білмеймін енді. Мен өз ойым өз ауылдан шыққан бала болғаннан кейін мысалы. Айбат мырза, ойбай, сіз сынды комментарийді абайлап айтыңыз. Қазір қыздар біреу қатыспаймын деп шығады. Айбат, қордақ жемей қалып жүрме құрсын. Только карточка жеп отпа. Жо, негізінде қордақ дұрыс айтады. Адам заманы қордақ деген нәрсе негізі иә. Тарихқа үңілетін болса. Ал біз енді эфирдің несі болғаннан кейін көп қыздар біз енді өздері киімдеріне қарап білсеңдер болады. Мына әдемі камзол, уже орамал тағып, одан кейін кәдімгі сәндеу деген нәрсе бар бізде. Ол енді картошка мен жаңа өзіміздің қиярымыз бар, жаңа қызанағымыз бар. Сонымен сәндеу деген нәрсе бұл жерде картошка дегенді алып тастаңдар. Басты жерде еттің дәмділігін, майын көріп, ол сол жағынан нетсеңдер. Ал тек мына оформление деген нәрсе картошкалар только үшін бір сәндік ретінде деп ойлаймын. Енді бұл жерде бәрібір шешетін біз емес қой, сіз емес, біз емес. Арнайы мамандарды, тәжірибесі бар адамдарды Әділғазы етіп сайлап шақырған едік студиямыздың төрінде. Дана Бектұрған ханым, аспаз, шеф-повар және Айман ханым шеф-повар. Ал өздерін шақырайық, қайдасыздар? Саламатсыздар ма? Иә. Сәлем. Баршаңызға сәлем. Қайырлы күн, қош келдіңіздер. Шақыртуымызды қабыл алғандарыңызға үлкен рахмет. Енді бүгін қыздардың осылай түрлі дайындаған қордақтарына әділ бағаларыңызды бересіздер деп сенеміз. Дана ханым бұл сізге, Айман ханым сізге. Иә, бауырсақ алып келіпсіз, иә. Сөз өздеріңізде. Дана ханым, Айман ханым. Айман ханым бастасын. Ал, бастасын. Құрметті қазақ елі, және көрермендер, қатысушылар, бүгін енді қыздарымыздың тамақтарына баға берейік деп келдік. Әркім өз еңбегімен жасаған екен бәрін көріп, өзіміздің оң деген бағамызды беріп кетейін деп келдік сіздерге. Бәрімізге сәттілік қыздар. Дана ханым. Баршаңызға сәлем, қош көрдік баршаңызды. Кім жеңсе де ең бастысы әділ жеңсін дегім келеді. Бүгін мен ешкімді танымаймын, Айман ханым да дәл солай. Біз даже жаңа эфирді бізден сөндіріп тастады, сондықтан тіпті кімнің тамағы кімдік екен көрмедіңіздер, я мүлдем. Тамаша, дұрыс болды. Редакторлар кәдімгідей бәрін сөндіріп тастады телевизор. Қандай күшті редакторлар өзі. Сіздердікі керемет екен. Иә. Енді бірақ шулап, улап жаңа естіп жатырмыз шет жағасынан. Қыздар шынымен өздеріңіз дайындадыңыздар ма? Видео дәлелдері бар, әдейі сұраттық. Айман ханым, өйткені енді жарайды мен келінмін, көп нәрсе аңғармай қалуы мүмкін, жас келінмін, 5 жылдық қана опытым бар. Ал Айман ханым ресторанның тамақтарды сразу айрам деді, сондықтан ұятқа қалмаңыздар. Онда сіздердің қолдарыңызда бірден 10-ға дейін ұпай, бірінші кезекте бал қоймай, 10 қордақтың етін бәрін дамын татқаннан кейін ғана барып, екінші айналымда әр табақтың жанына өздеріңіздің ұпайларыңызды көрсетпей қойып қойсаңыздар, одан кейін ұпай санын санаймыз, және кімдікі екенін одан кейін таныстыра жатармыз. Сан қайталанбайды, біреуге бір түседі, біреуге 10 түседі деген сияқты ғой. Дайынсыздар ма? Қай жақтан бастайсыздар? Мына жақтан, жоғары жақтан? Бәрібір. Міне, қасықтарыңыз бар, вилкаларыңыз да бар.
biz daim biz o asqazanda oylap turup. Asqazan bugün şoke bolad endi. Onda siz mına jaqpasından Ayman xanım, Dana xanım siz ar jaqpasından bir-birlerinizge kedergi jasamas üçin kelispeysizler, aqıldaspaysızlar degendey qoy. Jaraydı. Ya? Qatsuşlar sizler Dana xanım asqazanda oylap atır qoy, eşe kömek asqazan bar. Sizler dan tatasızlar, eş oyındamaңızlar. Ya, Dana xanım man ya. Au. Бүрі мен сатып алайын деп атқан шақты жуламаңдар. Андайда өте күшті дан жүрекпен дайындалған барлық қыздарын көріп тұр. Енді білмеймін, қордақ кеп қана жетіп қана. Кімнің жігіті мынау? Ау? Кімнің жігіті деп айтып атқан біреуінің жігіті сияқты да осы отырған қыздардың. Жоқ, а болды. Так. Комментарий бірден айтуға бола ма мысалы? Жоқ, жоқ, жоқ. Бәрін жеп болған соң, әр қайсына жеке тоқталасыз және неге мына ордаққа мысалы 7 деген балды өздеріңіз түсіндіресіздер. Бірінші үнсіз дәмін татып көрсеңіздер. Я, микрофонды маған бере салыңыз, ыңғайсыз болмасын. Табаққа салып өзіңіз ауыз тиіп, етінен, картобынан жұмсақ па? Қаншамадан қарап отқандар ше, тамаша отқан. Өтпей ма? Сіздер қарамаңыздар. Жоқ, Диана ханым, біз бейтек, еркектер далаға шығып керек кішкене, перекур жасап. Қандай күшті. Қандай күшті. Айман ханымның өзінің 20 жылдық тәжірибесі бар бұл істе. Өзі су-шеф, шеф-повар деп жатамыз. Өз айтты ғой, бірден мейрамхана тамағы болса аңғарады. Ой, қыздарды қайдам, іштер алай дүлей болып жатқан шығар. Әр табаққа жақындаған сайын, ай, менің табағым деп. Сусынын ішіп жатыр Айман ханым. Қортатын кі сусыны? Негіз Айман ханым бағана бір лайфхак айтқан болатын, яғни бір тамақ барлығының дәмі бір-бірімен ұқсап кетпеу үшін ортасында осылай қымызбен немесе жаңадай сусынмен, я-я-я, дұрыс-дұрыс. Бөліп тұру керек дейді. Onu da bıksızdan öğrenip jatırmın. Aytpağınız neşe türlü lifehack bar eken? Jäne ädeye de tabaqtıñ orındarın da biz almastırdık. Kızlardıkı ret-retmen ornalasıp turğan joq. Jatastıru maqsatında. Бізде жарнама жарнамадан кейін жалғастырамыз. Ұпай санын таратуды жарнамадан кейін бұйырса бастаймыз. Жобасы
Жарнамадан оралдық. Бүгін бізде мис қосылайық. Үшінші ең дәмді кезең. Әділғазы алқасы 11-дей қуырдақтың дәмін татып, өздерінің әділ бағасын ұпай салдарын таратуға дайын тұрған сияқты. Бірінші таратып алайық, одан кейін түсіндіресіздерге. Әр табақтың жанына бірден 10-ға дейін ұпайларды. Қыздар көздеріңізді жұмыңыздар, бұл өтсе сондай қиын сәт. Мәссаған, бір өзіміз қатысып жатқандай толқып жатырмыз. Қыздардың арасында мис, редакторлардың арасында соғыс деген сияқты ғой. Әр редактор өзінің аруларының жанында жүгіріп жүр, жанын салмай. Қандай қиын, иә. Сіздердің орындарыңызда болғым келмес еді. Рахмет шақырып алып қинап жатқандарыңызға. Айман ханым шеф-повар, ал Дана Бектұрған ханым бізде фуд-блогер, өзінің келіндік өмірінен, ас үйінен видео түсіреді. Мәссаған, өте толқитын сәт, сондай қыздардың ішінде не болып жатыр екен? Қазір әр табақтың жанына жақындап, бұл табақ кімдікі деп сұраймыз, қыздар менікі дейді. Одан кейін ұпайын айтамыз, өйткені мен ұмытып та қалдым, өйткені астаулардың барлығы бір-біріне ұқсас. Сіздердің балдарыңыз шатасып кетпесін, иә? Әр жанына қойсаңыздар, иә? Тарелканы астына тығып қойсаңыздар болады, астаудың астына. Қыздар, мен көріп жатырмын, ай, жүрегім. Ну, былай тығып қойыңыз. Міне-міне, жет. Сіздік, өзіңіздік, мына жақта бір бал жетіспейді ғой. А, шықты, е? Нанық қайда? А, екеу, мен тексеріп алайын. Мына жақта екеу, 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 екеу. Ой, дайын сияқтымыз. Ау, былай жасасақ, қалай жасасақ? Бірден, мысалға, анаған мен, мысалға, ну, 5 бал неге бердім, Айман ханым неше балды? Иә, солай істейік. Онда бірден басынан бастайық па табақтардың? Мына табақ қыздар кімдікі? Кімдікі қыздар? Міне, мынау қыздар. Жансая, сіздікі ма? Сіздікі. Енді екеуінің балдарын көрсетейін. Та-да-да-да-дон, та-да-да-да-дон. Деп, өзім бөнтпок бөтем арасында. Екі, екі. Төрт ұпай. Неге өйткені бізде өкінішке қарай бәріне 10 беруге мүмкіндік жоқ. Әйтпесе бәріне беретін едік. Алдымен қыздар, астың жаманы болмайды, барлығы дәмді. Бірақ өкінішке қарай бізге берілгені солай 10 мен 1-дің ортасында ғана. И бізге амал жоқтықтан ғана берін. Мені жеке бірінші істеген... Қалай айтсам болады, дәл қазір маған жеуге сәл ыңғайсыздау болды, қайсысында сүйекке тие бердім, сол үшін де и дәмінен де сәл-сәл енді менің көңілімнен шыққан жоқ дейінші. Айман ханым. Ренжітпей ақ қояйын, бірақ ренжімеңіз, тамақтың жаманы болмайды. Рахмет, Дана ханым. Айман ханым, сіз не дейсіз енді? Негізі қуырдаққа сәбіз салынбайды да, негізі қазақта. Сәбіз. Сәбіз салынған үшін жаркөй сияқты болып тұр да, маған сол үшін мен бір деген баға бердім. Сіз екі беріпсіз ғой? Екі, а, жоқ болдым, екі деген бердім екеумізде. Айман, тәте, мойындамаңыз. Екіде екі, яғни жансаяда төрт ұпай, иә? Келесі кезек, бізде мынау кімдікі? Айдана. Айдананың қордағы бізде... Үш және бір ұпай. Енді түсіндіріп өтсеңіздер. Үшті Айман ханым сіз қойдыңыз. Бұл қуырдақтан көрі сірнеге сұлулау болып кетті, сірнеге ұқсап тұрды. Маған сол үшін қойдым. Негізі қуырдақ қызыл болып қуырлады ғой. Бұл да сірне сияқты болғандықтан мен солай қойдым. Үшті. Үйдік мекен? Өйткені жасалуы деп па, ресторанский екен. Майы сәл қатын қыраған, тұзы аздау болып көрінді маған. Тұзы аздау. Аха. Және... Қарғамаңдар қыздарды. Иә, енді менің жүрегім бәрібір кішкене ауырады қыздар үшін. Қыздар, мынау кімнің қуырдағы? Бұлбұл? Бұлбұлдың қуырдағы? Мынау былай ғой, иә? Былай болып тұр, иә?
No, bası жоғарға қарап тұр ма? Аха. Енді екі ұпай. Біреу 8 беріпті, және біреу 6 ұпай берген екен. 14 ұпай. Ya, енді түсіндірсеңіздер, кім 6 берді, кім 8 берді? 8 бердім, өйткені еті жұмсақ, и кәдімгідей қуырылып піскен ет. Жұмсақ болып, әдемі болып піскен ет. Сол үшін мен 8 бердім. Жаным жылап қалды. Мен 6 бердім, 6 вообще жаман ұпай емес. Маған қатты ұнады, шыны керек барлық жағынан. Картобы да барлығы өте дәмді. Тамаша. Келесі кезекте қыздар, бұл табақ әселдікі бізде. Және ең қызығы, Дана ханым мен Айман ханым бұл табаққа келген кезде бір-бірінің пікірі мүлдем екі жаққа кетіп қалды. Соғысып қалды, ұрсып қалды. Өйткені түсіндірейін қазір біреу бір берген, оны Айман ханым берді, ал Дана ханым кең мейірімді жүректі 8 ұпай берген екен, бас аяғы 9 ұпай әселде. Дәмі жағынан маған ет ұнады. Бірден айтып кетейін, не үшін екен, еті қатты ұнады, білмеймін не екен. Жұмсақ па? Иә, мына сүйектің ордасында майды іші алып жесе, керемет. Айман ханым, сіз бір бердіңіз. Бір бергеніме ренжіме. Енді бірақ бұл жерде бір мен маған еттері и картошкалары андай бөлек істелгені біліп тұр да. Картошка бір қазанда емес. Бір қазанда емес, картошка духовкада дайындалған негізі. Солай ма негізі? Бірге ме? Бетінде пісіпкенде. Иә, андай дәмі. Еттің дәмі сіңбеген. Еттің дәмі картопқа сіңіп кірген. Бірақ апам енесін әдемі жасаған. Өте әдемі, өте жақсы. Жақсы келін болады. Келін жасады ма, басар жасады ма, тамақ. Бағана жаным деп жүргеннен қорқып екеуміз. Бұл кісіге салсаңыздар, өзі дайындап, өзі сіздерге түсіндіріп, осы жерде сатып жіберетін еді. Дайындағанда біз 10 беретін едік. Өйткені ер адамның қолы дәмді болады. Аха. Енді бұл Айзанікі, өкпе бауыр және міне 6 2 сан. Бұл жерде енді сәл ортақ тіл табысты деуге болады. Екі әділғазы мүшесі 6 және 3 9. Кім 6, кім 3? Сіз 3, сіз 6. Бұл қуырдақ негізі тай қуырдаққа қатты ұқсайды. Картошка салынбаған, кәдімгі қазақтың тай қуырдағы болған бір адам. Майда туралған, ет кесілген, дәмі де өте тай қуырдақ болып тұр, сол үшін. Білмеймін, Айман ханым, сізге қалай болған, маған еті сәл тастай сияқты болып көрінді. Қатты болып көрінді ма? Сүрленген еттен жасалған ғой. Енді мен опытым жетпеген де шығармын. Сүрленген еттен андай тай қуырдақ болып жасалғанда, сол үшін берді. Аха, енді мынау? О, это мой любимый. Бұл кімдікі? Дана. Дана, сіз қазір секресіз. Өйткені Дана ханымның айтуынша, Дана, сіздер аттас екенсіздер. Иә. Ең ұнағаны Дана ханымға. Ол сіздің қордағыңыз. Иә. Өйткені Дана ханым 10 ұпай берді, иә? Иә. 10 ұпай Данаға. Бірақ бұл жерде ең маңызды тағы бір дүние бар. Өйткені Айман ханым Данаға 9 ұпай берді. Демек, қыздардың арасында бүгінгі сайыс бойынша әзірше көш бастап тұрған бізде Дана 19 ұпаймен. Мына қордақ. Енді неге екенін түсіндіріп өтсеңіздер. Сіз айтасыз ба, мен айтайын ба? Сіз 10 бердіңіз. Біз оформлениесіне барлығына да бәрінікі керемет, иә, мынарада астауда тұр. Бірақ мына еттің дәмі прям ауызда қалады. Прям білмеймін, мен тілдерім әлінге дейін айтып тұр. Тағы да жеш, тағы да жеш деп жатыр. Өте дәмді шыққан. Қолыңызға дерт бермесін шыны керек. Еті де бәрі. Айман ханым. Мен 9 бергеніне ма, бірақ еті дәмді, жұмсақ, жақсы піскен. Прям қуырдақ, бірақ қуырдақ болғанмен сірнен ет сияқты жақсы пісірілген дәмді ет. Қолының дәмі әдемі. Бұрата қыздар ренжімеңдер. Ренжімейді. Өйткені поварлар, біз поварлар екі повар бірдей дайындасақ та, қолдың дәмі шығады орада. Екі адамдікі екі түрлі болады. Бір адам мынада қолдың дәмі өте әдемі, сол үшін мен 9 бердім. Бұл бізде мөлдірдің қуырдағы. Ал екі қағаз. Осылай ма? Мәссаған солай. Солай. Өйткені сіз, Дана ханым, бұл сіздің ұпай ғой. Дана ханым екінші орынға мөлдірдің қордағы болған екен.
9 ұпай. Ал Айман ханым бұл астауға өзінің... Демек Айман ханым үшін ең үздік қордақ мөлдірді кім алды? Дана екеуінде бірдей 19 ұпай. Сіз үшін 10 болды. Неге? Түсіндіріп өтсеңіз Айман ханым. Мен үшін 10 болғаны, бұл кәдімгідей қуырылып, етімен бірге еттінің дәмі картошкасына сіңіп, кәдімгідей қуырдақ болып піскен. Өте дәмді болып. И тоңбаған өте дәмді, өте жасағанда әдем, майқатпаған. Кәдімгі әдем болып тұр, дәмі де күшті. Дана ханым. Просто шикардос болды, басқа сөзім жоқ. Өте әдемі қурдақтарын бірі. Просто мұнары мені қаттырақ тартып кетті, аты Дана болғаннан емес. Просто дәмі көбірек ұнады. Но бірақ мұна екеуі прям бір жегеннен есте қалып қойды. Бірден, иә? Және ең маңыздысы осы екі қордаққа сіздердің ұпайларыңыз бірдей таратылды. Бірақ келіскен жоқпыз. Және 19 екі түрлі. Бірақ келіскеніңіз дәмінады. Ақылдаспадыңызды. Аха, ары қарай жалғастырайық. Және бұл Аринаныкі. Аринаныкі. Бұл жерде де екі бірдей ханымның пікірі ұқсас келген екен. Екен арада біреуі 5 ұпай берді Аринаға. Ал біреуі 4 ұпай, 9 ұпай Аринада. Құтты болсын. Бұл да аренаң күде өте дәмді, жақсы жасалған, картошкасы да бәрі дәмді, бір ұры қараның етінен жасалған екен, бірақ жақсы жасалған тоже. Жақсы, түсі бәрі әдемі, өйткені кез келген тамақты жерін алында біз бәрі бір түріне қараймыз ғой, қайғайсымызды аппетит ашады, өте қатты ұнады. Енді салыстырмалы тұрғыда, енді тағы да айтам, бірдей баға беруге болмайды, сондықтан осындай баға түсіп қалды, бірақ дәмді. Аха, нан тығып қояйын. Бұл кімдікі? Қымбаттыкі. Және бұл жерде де шамамен ұқсас, өйткені өте жақсы пайсаны жинады бізде Дана. Бұл сіздікі ма? А, қымбат кешірім сұрайым. Сіздікі ма? А, Айман ханым қымбатқа 7 пай берген екен. Сонымен қатар Дана ханым 5 пай берген екен. 12 өте жоғары пайсаны жинады. Мен 7 деген баға бергенім. Бұл өте дәмді болды маған. Дәмі ұнады. Қуырдақтың адамның қолының дәмі бар ғой, сол дәм қатты ұнады маған. Үйдің қолдың дәмі. Жұмсақ қолдың кәдімгі үйде жасалған үйдің қазандары соған. Қазақи кәдімгі қуырдақ. Маған да соны ұнады, қазақылық көрініп тұрды. Көрген уақытта түрінен барлығынан прям симпатичный қазақша қуырдақ. Мына табақты мен білемін, бұл біздің Хадишанікі. Хадиша сұлудікі. Және Хадиша бізде, ал көріп алайын. Қымбатта 12 болса, Хадишада да бір жеті бар. Сіз жеті бердіңіз. Сіз бердіңіз. Дана ханымның бір жетісі бар, және Айман ханымның төрті бар. 11 ұпай, өте жоғары ұпай. Неге жеті, Дана ханым? Өйткені менің ең бірінші ауыз тиген тағам болғандықтан дәмі бірден андай ауызда қалды. Есте сақталды ма? Сондықтан ұнады. Аккуратно барлығы, картобы қуырылған, барлығы жақсы. Тым жақсы? Маған да дәмі, и қуырылғаны бәрі ұнады. Сол үшін 4 деген баға берді. Онда қайтадан жүріп шығайық, иә? Хадишада 11 ұпай, құтты болсын. Бұл бізде қымбатта 12 ұпай. Және біздің сарғыз Аринада 9 ұпай. Мөлдірде 19 ұпай. Және біздің Данада 19 ұпай. Айзада қымбатпен бірдей ұпай саны, өйткені 12. Және мына жерде бұл Әселдің қордағында 9 ұпай. Және бұл кімдікі еді? А, бұл бұлдікі 14 ұпай. Және мына жерде 3 және 1 4 ұпай бізде Айданада. Және 4 ұпай Айданамен бірдей ұпай санын жинаған бізде Жансая. А, мына жерде мен қате айттым ғой деймін, иә? 6 3 9 ұпай, кешірім сұраймын. Иә, әйтпесе мен шатастырып алыппын. Бәсе 9 мына жақта 2 9. Аха. Рахмет келгендеріңізге, алғысымыз шексіз. Өте қиын болды енді. Сіздерге қарап ақ мен терлеп кеттім. Аз ғана уақытта баға беру, біреудің еңбегіне баға беру ол оңай нәрсе емес. Қыздар, ренжімеңіздер, баршаңызға сәттілік.
Енді қыздарға Дана ханым, Айман ханым, алдағы байқауда жалпы өмірлеріне енді бұл жерде бірінші кезекте мисқа қатысу үшін емес, тұрмысқа шығу үшін отыр ғой. Өздеріңіз қандай ақыл, кеңес, жай ғана өмірлік тәжірибеден не айта аласыз қыздарға? Опты барлар сөйлесін. Айман ханым, қыздар, сендерге алдағы кезеңдерде жақсы бағалып, және әрине бұл байқау емес, сендерге өз теңдеріңді тауып бақытты болып кетіңдер. Осы жерде тойларың болып ұзатылып, осы арада отырған барлық қатысушыларға тек қана өз теңдерін тауып бақытты болып кетуін тілеймін. Бәріңізге жақсы, осындай енді қыздардың бағасын берейік. Келатқан Наурыз мерекесі құтты болсын сіздерге. Мен Айман ханымды бұрыннан танимын. Қателеспесем, Айман ханым өзі мастер-класстарды жүргізеді келіншектерге, болашақ келіндерге. Егер Айман ханым сияқты керемет ас дайындап, әзірлеп үйренем десеңіздер, мастер-классына қатыссаңыздар болады. Өте сенімді адам. Дана ханым, енді сіз өзіңіз айтып қалдыңыз ғой, мен жас келінмін деп. Күйеуге шығу үшін, жалпы жақсы жар табу үшін ең біріншісі ол асты керемет дайындау емес, ең бірінші өздеріңізді үнемі дамытыңыздар болды. Қай жағынан болса да. Өздеріңізді ұмытпаңыздар дейсіз ғой, әрине. Және қыз үшін ең маңыздысы бірінші кезекте өзі. Өзі. Мен сізді толығымен қолдаймын. Рахмет сіздерге, Дана ханым. Иә, келгендеріңізге. Ары қарай сәттілік жұмыстарыңызға, отбасыларыңызға амандық, ауырмаңыздар. Сау болыңыз, қошеметтеріңіз болсын. Сау болыңыздар, рахмет үлкен. Сенбейсіздер, бірақ мен өмірі эфирде бұлай терлеген емеспін. Негізінде өзім терге жоқ адамын, бірақ кішкене уайымдап, енді әр қыздың көңілі бар бұл жерде, әр қыздың ұйықтамаған, өздері айтқандай ұйқысыз өткізген түндері бар. Біреу ұпайға разы, біреу разы емес. Ол әділетті, ол заңды. Тіпті көріп отырмын, бірақ айтқым келмейді, көздеріне жас алып отырған қыздар да бар. Ой, енді бұл әділқазы алқасы. Сол үшін де біз ортадағы адамдарды алмадық. Бендті, операторларды тиіспедік, түртпедік, қатысушылар, жігіттер жоқ. Әйтпесе ұсыныстар көп болған еді. Ой, жігіттер бағасын берсін. Жоқ, бәрі бірде осындай арада түсініспеушілік орын алмасын деп, мүлдем біздің жобаға еш қатысы жоқ адамдарды осылайша сырттан алып келген едік. Міне, енді бағалары осы деген сияқты. Я? Нұрсұлтан? Дана ханым, крутой поворот, крутой поворот. Осы ғой, осы. Тура осы ғой енді, крутой. Күшті енді, қыздар көңілдерің түсірмеңдер. Молодцы. Маған негізі былай ерекше түскен көзіме былайынан дәмін көрмесем де, маған мөлдірдің көрі түсті да. Өйткені ол жерде, білмеймін, картошка бөлік қуырылған, ет бөлік қуырылғандай, картошка целы-целы қызыл болып тұр. Сол көзге маған өзіме бір ерекше түскен сол болып. Дана, сізден пікір сұрайықшы, мүлдем күтпедіңіз? Иә, мен күтпегенмін негізі. Мен ойлағам ғой, тұзы көп болып кетті ма деп қатты переживать еттім, бірақ пісірген кезде ше, мен еще ол бірінші қуырдағым ғой. Өмірдегі бірінші қуырдақ. Бірақ до этого тамақ пісіріп, нан жайып жүрген қызбыз ғой енді, деп сол. Бірақ үлкен рахмет енді. Значит, етін әйтеуір 3 сағат қайнаттым ғой мен, жұмсақ болсын деп. Кәдімгідей ауызға салған кезде айтамын, ерісін дегендей ше. Сондай болып тұр ғой енді шынымен де. Иә, Диана ханым, қосып кетсек болады ма? Өте керемет, өте жақсы. Енді айтып жатыр ғой жаңағы, небір бұрылыстар кетті дұрыс. Енді сіздің енді шынымен қыздарға жанашырлығыңыз көрініп тұр енді. Ар жағынан енді қалай да болса енді ішіңізден кәдімгі нетіп отырсыз ғой, сондай дайындықтарды көріп жатырсыз. Бірақ егер мен ет жейтін болсам, мен өз тарапымнан айтатын болсам, мен оформлениеге көңіл аудармайтын едім, мен бірден етке кіретін едім да. Бұл кісілерді сүйтті ғой, өздері айтты ғой, бірден етті ауызға салдық деп. Мен просто бұл жерде жан сайын кішкене сәл көңілінен еті қап жатын да, үлкен қып кәдімгі не жасап, просто мойыма былай айтқан кезде ол ешқандай не жоқ деп айтамын. Сондай бір не қылсын, ол тамақ былай айтқан кезде. Былтырғыда бір іңкәрда өсіп бір жылаған кезі еді, Диана ханым, иә? Осындай бір қуырдақ жайында. Сондықтан мойыма кәдімгі бір құдай тамақ деп есептесеңші, бір қой кәдімгідей кетті болды. Енді жансая, иә, бірден бағана енді кішкене разы емес, көзіне жас алып қалған қыз дегенде мен жансаяны меңзеген едім. Иә, үлкен еңбек жатыр, креатив жатыр деді, қой сойылды, сондай үлкен бір бастама деп. Бірақ біз қыздарға бірден айттық. Өз еркілеріңізде ол етті сатып аласыздар ма? Бірақ ешкімге, қымбатты көрермен, біз үйлеріңізге барып қой сойыңыздар, ойбай құрбандық шалыңыздар деген жоқпыз. Әркім өзінің ниетіне қарай дайындады. Және бұл жерде асқан талап қойылған жоқ. Барлықтарыңыз өз еркілеріңізбен дайындап келіңіздер деп қана айттық. Сондықтан жансая, бұл жерде енді ренжімеңізші деп қана айта аламын. Басқа айтар сөзім жоқ негізінде. Керісінше, сіз халыққа өзіңіздің осындай креативті, жан жақты, әзілге жақын, жауапкершілігі мол қыз екеніңізді көрсеттіңіз. Видеоңыздың өзі басқа қыздарға қарағанда ерекше болды мысал дегенім ғой.
Видео болмаган кыздарда болду, ал сизде видео эмес, кино болду ана жерде кыска метрли. Я? Еңлик? Я, Диана ханым жаңа көптеген кыздар былайынан күшті қып шығарып жатты ғой. Әдемілеп сол кезде кейбір қыздардың көңіл күйі түсіп қалды да, мынаны кіменкінен жақсы болып кеткен сияқты деп. Бірақ шынымен де бұл жерде главный тамақтың дәмі ғана болды ғой. Yeah, yeah, yeah. Сол үшін де өте әділ болды деп ойлаймын. Және қыздарға айтарым, көңіл күйлеріңді түсірмеңдер. Менің жалпы осы жерде бір ғана фаворитім бар негізінде. Кім екен өзіне жеке айтқам. Біз бір әкеден болғаннан кейін сол бір әкеден болғанда осы жердегі әкем. Мәссаған, мен 2 секунд өмірімде шок сезініп қалдым қымбатты көрермен. Құдай сақтасын. Осы жердегі әке деген ғой. Бір редактордан деп айтыңызшы, иә? Жақсы. Бір редактордан. Иә, Жанна ханым, жалпы мен сөйлеп отырмын ба? Сіз сөйлеп жатырсыз, білеміз, Шерхан. Кішкене тыныштық сақтайықшы, қатысушылар. Жалпы былай айтқым келеді, әлемдегі ең сұлу қыздар ол қазақтың қыздары. Міне қараңдаршы, бейне әсемдігі, сәнділігі өте әдемі болып тұрсыңдар. Одан кейін асқа келетін болсақ енді ол бізде білмейміз ғой ең бастысы қайсының дәмі қандай екендігін, бірақ еңбек бағаланады бәрібір. Өткенде айттық қой енді мүлдем күтпеген адам алып кетуі мүмкін дегендей, міне сондай болды, данадан шықты. Дана, молодец, сымба, жансая, енді сенде әлі алда өнер бар, спорт бар дегенде әлі мүмкін сен аларсың дегенде. Сынбандар, ешқашан сынбандар, алға, сәттілік. Иә, Диана ханым айтып өтсем, осы жерде негізі сайыс несімен қызық, әрине бір-бірінен оза шалуымен қызық. Және де мен ойлаймын, жаңағы мамандарға да бір қыздар енді реніштерің болып қалмасын, өйткені екі адам болып, оншақты тағамның бір тағам, бірақ оншақты дәм тұрды, ол жерде оны нақты тауып білу, нақты бағалау оңай емес деп ойлаймын. Сондықтан сынбаңыздар, тек алға, біз сіздердің тамақ жақсы пісіретіндеріңізге сенеміз. Иә, негізі айтайын деп осы арада. Диана ханым, негізі бар ғой, өте керемет болды, иә, қыздардың бәрі жақсы дайындап жатыр. Бірақ та енді бұл да енді сайыс болғаннан кейін әр адамға әртүрлі баға беріледі. Сондықтан қыздар, баршаңызға айтқым келетіні, мойымаңыздар. Айдана да вообще күшті шықты, мен бағана дәм көрген болатын. Және де бұл үлкен бір көрініс болғанымен, Диана ханымда да жігіттері жоқ қыздарға, мынау теледидар ар жағына қарап отқан болашақ жарларына үлкен бір күшті бір көрініс деп ойлаймын. Қолдарынан бәрі келетіні. Және де қыздар, сіздердің қолдарыңызға дерт бермесін, Аллах тағала бақ берсін. Рахмет үлкен, Данияр. Енді расымен де Айдана мен Даниярдың дайындаған өздерінің көріністері де өте ерекше болды. Бәрібір де жігітке жол ол асқазан арқылы екенін Айдана түсіндіргендей болды. Айдана, көңіл күйіңіз қалай? Жоқ, Диана ханым, негізі көңіл күй керемет бір ғой. Өйткені иә, былтыр Айдананың қордағы ең үздік қордақ болған еді. Иә, негізі иә, Шакированы бұл шынында айтсам, және де енді дәл сол рецептпен дайындадым, иә. Бірақ қалай айтсам болады, тұзы жағын ойладым, тұжым, ана тұзы кішкене азырақ емес па деп. Және де өткен жылы да мен уже қордақ пісіріп болғаннан кейін дәмін татқан жоқпын, бірден студияға жол тартқан болатынмын. Және де осы жолы да дәл солай. Бірақ енді бәлкім адамдардың талғамдары әртүрлі ғой. Жақсы қыздар егер де өте дәмді дайындап жатса, мен тек қана қуаныштым. Бірақ мен білемін тұшты, менің қордағымның дәмі өте керемет екендігін. Молодец. Иә, Диана ханым, енді мен өзім бұндай жоғары балл аламын деп ойлаған жоқпын. Мен шынымды айтсам, қуырдақты бірінші рет дайындадым. И маған ешкім көмектескен жоқ, өзім барлығын жасадым да. Ешкімнің көмегі керек емес, шынымен әділ алайық деп шынымен қуанып тұрмын. Мен негізі бүгін ұйықтаған жоқпын. Ұйықтамағаным ақталды деп ойлаймын. Өте қатты қуаныштымын. Иә, Диана ханым, сіз жылап жібердіңіз ғой ана жерде. Мен қатты қуандым. Адал еңбек расымен жақталатынына мен расымен қатты қуандым. Өйткені мен қатты алақан тілеп, очень сильно переживала дейді ғой. Өмірімде мен негізі ондай енді ас үйге мен қатты керемет болмасам да, осы жолы мен бар күшімді салдым. Таңертең тұрып қыздар бәрін қарасам, таңғы 4 3-те история салып отыр. Қыздардың барлығы, ой, молодцы, таңертең тұрып осы байқауда өте керемет. Мен сендердің барлықтарыңды қолдаймын. Диана ханым, қатты қуаныштымын. Рахмет, қыздар. Енді араларыңызда өкпе реніші қалып кеткен қыздар болса, шынымен де енді бір кішкене жүрегіміз ауырып қалды, біреуде аз ұпай болып қалғаны. Бірақ енді бұл әділ қазылардың алқасының өзінің берген ұпайы, және бұл жерде ең маңыздысы екі бірдей қордақ бірдей ұпай жинаған. 10-10 және 9-9, демек расымен де екеуінің бірдей ойы да пікірі де бір жерден шықты. Ол Дананың және Мөлдірдің қордағы, демек ол жерде расымен де әділдік орын алды деуге болады толығымен.